Жақсы, жалпы тұрмыстық қоғамдық мәселеде Айқын Төлепберген қаншалықты хабар барын білгім келеді. Осы тандырдың бағасы қанша? Соңғы рет үйге нан алып келдің бе? Сүт тасыдың ба балаңа? Қанша тұрады? Мен тек қана әрі супермаркеттен алып шығарсың. Мен көбіне келемді қалдырып кетемін, болды. Ал сатып алу деген жағынан мен магазинге бару, бірдеңені алу, бағасы, нан бағасы неше екенін білмеймін. Нан бағасын біліп жүріңіз 70 теңге. Сіздің оқырманыңыз көп пе, әлде тыңдарманыңыз көп пе? Оқырманыңызды тыңдарманыңыздан бөле жара қарайсыз ба, жоқ тыңдарманыңызды оқырманыңыздан бөле жара қарайсыз ба? Мысалы, Инстаграмда оқырманыңыз өте көп, 1 миллион қанша? Тыңдарманым сондай көп деп айта алмаймын, бірақ мен тыңдарманым көбіне сондай талғамы жақсы тыңдарман деп ойлаймын. 1 миллион халық. Сондай, себебі концертке келетін адамдарға былай көресің. Сол концертте сондай бір жақсы көңіл күймен отырады. Қолдарыңыз көтеріп билейік десе тұрып билеп кетеді. Суретке түскенде де өз бәрі жабылып нетпейді де, очередке тұрып ақырындап әдемілеп түсейік десек тұрады. Мен ең мәдениетті тыңдармандарым дейсің ғой. Кімдермен салыстырған кезде? О жағын салыстырмай қояйық. Ал жаңағы оқырман жөнінде айта кететін болсақ, Инстаграм парақшасында отыратын оқырмандар өте лайққа не екен жадно дейм. Сараң. Агрессивті келеді көпшілігі. Лайққа сараң екен, себебі мысалы жақында статистика деген нәрсе ашылды Инстаграмда. Сонда Инстаграмға сурет саласың, ол суретіңді кем дегенде 300 мың адам көреді. Оның ішінде бір 15-20 мың ғана лайк қойып кетеді екен. Мен мысалы оған сараң, мен кез келген өзің білесің, кез келген Инстаграм кімді оқысам бәрін толықтай лайк қойып шығамын. Себебі одан ешбір жерім кетпейді, ешбір одан бір олда тегін, олда тегін дейсіз ғой. Иә, ол тегін. Айқын мырза, қолыңызда билік болса, қоғамда болып жатқан қай келеңсіздік үшін әлеуметтік жәрдемақы тағайындар етіңіз? Енді биліктен жоқ, болған жағдайда. Өнер адамына билікке жолаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Ол басқа сұрақ. Қолыңызда билік болған жағдайда. Менің ойымша, әрине бәрі ол мәселені айтады, бірақ менің ойымша мұғалімдер, полиция қызметкерлері, дәрігерлер сияқты адамдарға несі жалақысын көтеру керек деп ойлаймын. Өз ортаңызда белгілі беделді әншісіз. Сондай атақты көтере алатындар бар, көтере алмайтындар бар. Ал сіз өз атағыңызды қалай пайдаланасыз? Мен атақтым деп айта алмаймын, бірақ әрине мені көргенде көшеде бір жерде көріп қалса күледі, біріншіден мені көреді де. Мүмкін мен бір көңіліне бір жақсы көңіл күй сыйлайтын сондай түрім сондай ма, білмеймін. Бірақ көмектесетін жерлер әрине мысалы банк. Осы сұрақты ше? Банкқа барасың, соңға барасың, сол кезде өте көп адам тұрады очередьте. Мен мысалы очередьте тұрмаймын, тікелей басына барып тоқылдадым. Сәлеметсіз бе? VIP клиенттерге бар. Танымасам да Айқын Төлепберген көмегіңіз тисе дегенде ешкім әлі ешбір енді қолынан келгенше көмегін тиіп отыр, соған рахмет. Сол сәтте кезекте тізіліп тұрған көптеген көздерден ұялмайсыз ба? Өтіп кеттім ау деп. Олардың да уақыты жоқ, мысалы олардың да алтын уақыттары. Жоқ, енді ондай бір не емес. Мен көбіне тез тез шешіп кетемін де кетіп қаламын өйтіп. Қара ішке киіп білдіртпей. Қара ішке, кепка немесе маска. Айқын, мысалы қараңыз, әлеуметтік желіде Инстаграмның осы жерде жабайық тақырыбына бір сұрақпен. Елімізде 7-8 шақты әнші бар, миллионнан асқан оқырмандары. Мысалы Баян Есентаева білесіздер, оның сұлулығы үшін және де көптеген дуду әңгімелерге байланысты оны оқырмандар іздейді. Жазылған оған, иә, мысалы Аша Матай Арман екеуі үйленгеннен кейін және Ашаның өзінің бір зергерлік бұйымдарды жарнамалағаннан кейін оқырмандар өте көп. Айқынның оқырмандары не себепті миллионнан асты деп ойлайсыз? Мысалы не себепті сізді оқиды деп ойлайсыз? Тек қана әншілікке емес деп ойлаймын, себебі салған посттарым, мүмкін жазған нәрселерім қызық шығар, немесе мүмкін тыңдармандар шығар. Себебі біз мысалы орыс тілді аудитория өте үлкен бізде. Біз сол аудиторияңыз негізі орыс тілділер, иә? Бар.